Мектептің жаны мұғалім. Мұғалім қандай болса, мектепте сондай болмақшы. Яғни мұғалім білімді болса, ол мектептен балалар көбірек білім алып шықпақшы. Солай болған соң, ең әуелі мектепке керегі білімді, педагогика, методикадан хабардар, жақсы оқыта білетін мұғалім. Жыл мұғалімі 2021 облыстық байқауында бас жүлдеге ие болған үшін Капарова Динара Оңғонисовна марапатталады. Мен Капарова Динара Оңғонысқызы Ұлытау облысы Абай атындағы мамандандырылған мектеп-интернатының қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімімін. Еңбек өтілім 20 жыл. Санатым педагог зерттеуші. Менің педагог ретіндегі ұстанымым үнемі жаңалыққа ұмтылып, жақсысын табу, үйрете жүріп, үйрену. Мен үшін жақсы мұғалім бәрінен де артық, себебі мұғалім мектептің жүрегі деп Ыбырай Алтынсарин атамыз айтқандай, Ұлытау облысы білім басқармасының Абай атындағы мамандандырылған мектеп-интернатының қазақ тілі әдебиеті пәнінің мұғалімі Капарова Динара Оңғонысқызы туралы да керемет тамаша сөздер айтуға болады. Капарова Динара Оңғонысқызы педагог зерттеуші, 20 жыл өтілі бар, қазіргі таңда бала жүрегінен үлкен орын алған ұстаздарымыздың бірі. Ақырын жүріп анықпас, еңбегін кетпес далаға. Ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға деп, Абай атамыз айтқандай, осыдан 20 жыл бұрын ұстаз боламын деген арманымды арқалап, Жезқазған қаласындағы Байқоңыров атындағы университеттің қазақ тілі мен әдебиеті кафедрасына түскен болатынмын. Содан бері 20 жыл уақыт өтті. Осы 20 жылда қаншама шәкіртті тәрбиелеп, үлкен өмірге қанат қаққыздым. Еңбек жолыма көз жүгіртетін болсам, осыдан 20 жыл бұрын өзімнің туған қалашығым Жездіге барып еңбек жолымды бастадым. Содан бері 20 жыл уақыт өтті. Одан кейін Жезқазған қаласындағы Айтулы білім ордасы нөмір 3 білім инновация лицейінің қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімі болып еңбегімді жалғастырдым. Бүгінгі күнде 2019 жылдан бастап Абай атындағы мамандандырылған мектеп-интернатының қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі болып еңбек атқарамын. Бұл мен үшін үлкен мәртебе. Қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі, педагог зерттеуші Капарова Динара Оңғонысқызы өте шығармашыл ізденімпаз мұғалімдеріміздің бірі. Дарынды оқушымен жұмыс жүргізу кезінде өзінің тың идеяларын ортаға салып, жас мамандарға жетекші болуда. Қазіргі таңда мектебімізде әртүрлі әдістемелік отырыстарда өзінің жаңашыл идеяларын ортаға салып бөлісуде. Қазіргі таңдағы бұл кісінің оқушылары олимпиадаларда, конкурстарда, түрлі сайыстарда жүлделі орындарға ие болуда. Мен 5-ші сыныптан бастап Абай мамандандырылған мектеп-интернатында оқып келе жатырмын. 5-ші сыныптан бастап менің сүйікті пәндерім қазақ тілі және қазақ әдебиеті пәнінен Капарова Динара Оңғонысқызы сабақ береді. Ұстазымның әрбір сабағы қызықты, сонымен қатар жоғары деңгейде өте алады деп мен кәміл сеніммен айта аламын. Қазақ тілі және қазақ әдебиеті пәндері бойынша түрлі сайыстарға қатысып, сонымен қатар ұстазымның жол көрсетуі арқылы жүлделі 1-2 орындарды иеленіп келе жатырмын. Мен өзімді шығармашылық жолымда шыңдап, болашақта ұстазым сияқты қазақ тілі және қазақ әдебиеті пәнінің ұстазы болғым келеді. Мен 2022 жылы қаңтар айынан бастап осы мектепте ұстаздық жолымды бастап келемін. Динара Оңғонысқызынан менің тәлімгерім болып сайланды. Динара Оңғонысқызынан үйренерім өте көп. Динара Оңғонысқызының арқасында Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев, яғни елбасымыздың жаңа Қазақстан жаңғырту жолы атты республикалық сайыста 1-ші дәрежелі дипломға ие болдым. Мен ұстазбын, қарапайым жай адаммын, жас өренге мейірі бай адаммын, космос ашқан жанкешті болмаған мен, ұстаз деген атаққа сай адаммын. Ой түзейді жас ұлан маған қарап, бой түзейді жас ұлан маған жанап, шәкірт пікір ұштайды мен арқылы, сондықтан да төтенше маған талап.